Саламатсыздар оқушылар, мен Тілеуқұлова Фариза Нұрланқызы, көркем еңбек пәнінің ұстазымын. Бүгінгі сіздермен өтетін сабағымыздың тақырыбы су моншақтар, су моншақтардан арнайы бұйымдар дайындау. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты оқушыларға бисерден бұйым жасау әдістері туралы түсінік беру, үйрету. Сонымен қатар бисермен, яғни су моншақтармен бұйым жасау арқылы қол икемділігін дамыту және кәсіпкерлікке бағыттау, оқушыларды эстетикалық тәрбие беру. Су моншақтың бүгінгі тақырыбымыз су моншақ болғандықтан сіздерге су моншақтың шығу тарихымен жалпы таныстырып өтсем. Су моншақтың шығу тарихы әйнектің шығу тарихымен, яғни байланысты. Дегенмен әйнектің алғаш құпиясын ашқан Финикия елі. Финикиялықтар әлемді жүзіп жүріп Сирия еліне тоқтайды. Ол жағажайға шығып өздеріне азық дайындау үшін тас іздейді. Еш нәрсе таппағандықтан олар кемедегі селитраны, яғни натрий қосындыларының үлкен бөлшектерін пайдаланады. Сол тастарға үлкен қазандар орнатады, от жағады. Оттың ыстық температурасынан селитра еріп, өзен құмына араласып, сұйық әйнек болып аққан екен. Кейін финипиялық елдегілер арнайы шыныдан жасап, арнайы жаңағы әйнектерден жасалған бұйымдар және арнайы бисерлер жасап сатқан. Осы бисерді ең көп шығаратын елдер Жапония, Италия, Үндістан болып табылады. Енді бізге жұмыс жасау үшін арнайы қажетті құрал жабдықтар, ол жерде арнайы бисердің түрлері, және арнайы жіптер, инелер, клей, желім, арнайы мата түрлері. Су моншақтар, яғни бисердің түрлері таяқша, сопақша, домалақша болып үш топқа бөлінеді. Су моншақ өнерінде, яғни оны матаға кестелеуге болады, және арнайы жездің көмегімен дәл осылай гүлдер жасап шығаруға болады. Ал енді келесі кезекте арнайы сіздерге дайындалған слайдқа назар аударыңыздар.
Осы слайдта көргендеріңіздей әдемі әсем гүл жасап келу. Бүгінгі сіздерге үйге тапсырма. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.